Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Ордабасы ауданына қарасты Төрткіл ауылдық округінің құрамына 10 елді мекен қарайды. Ал халқының саны 14 мыңнан астам. Негізінен егін және мал шаруашылығымен көптеп айналысатын аймақ дихандары биыл бақша дақылдарынан еселі өнім жинаған. Мақта бағасы да шаруаларға қолайлы болып тұр. Ең бастысы, биыл Төрткілде 5 елді мекенге табиғи газ тарту жұмыстары басталса, 2 бірдей аудандық маңызы бар жолдар мен 7 ішкі көшелер жөндеуден өтуде. Одан өзге биыл жыл соңына қарай округ орталығында заманауи үлгідегі дене шынықтыру және сауықтыру кешені пайдалануға берілмек. Ордабасы ауданына қарасты Төрткіл ауылындағы негізгі кәсіптің бірі ауыл шаруашылығы саласы. Бұл ретте мақта, жуа, жүгері дақылдарын көптеп өсіретін жергілікті диқандардың аграрлық салаға қосып отырған үлестері мол. Мәселен, округтің ауыл шаруашылығы саласында биыл 10600 гектар суармалы жер игеріліп, егістік алқабының көлемі арта түскен. Айталық, биыл аймақ шаруалары бақша дақылдары, яғни қауын-қарбыздың әр гектарынан орта есеппен 50 центнерден өнім алған. Нәтижесінде Төрткілдің бақша өнімдері еліміздің бірнеше облыстарымен қатар Ресейге де экспортталса, биыл мақта өсірген шаруашылықтар дәл қазір ақ алтынның әргелісін 350 теңгеге дейінгі бағада өткізіп жатыр. Осылай деген округ әкімі Нұрлан Сапаров аймақта атқарылып жатқан жұмыстарға жан-жақты тоқталды. Мақта дақылы биыл 4361 гектар егілді. Мақта бұл енді биылғы жылы шаруаларға өте бағасы қолайлы болып тұр. Былтырлар 150-160 теңге болған жағдайда биыл қазір 350 теңгеге дейін барып тұр. Бұл деген шаруалардың біраз экономикасының жағдайын әжептәуір көтеріп тастайды. Одан кейін жаңағы жүгері дақылдар мал азығын дайындауды, жоңышқа жүгері 4000 гектарды егілді. Жүгерілерді толықтай уже жинап бітті. Бұрындары шөп силостарын алмайтын еді, жерге төгіп, қазір силостардың бәрін шаруалар уже үйден жинап, онда шөпке дайындап жатыр. Жүгері өнімді жаман болған жоқ, 10 центнерден жоқ өнім түсті орташа. Қазір оқта пияз дақылын жинақтап жатыр уже, пияз дақылында біраз өнімдерін жинап қойды шаруалар уже. Былай айтқанда жем шөбі дайындалды, қысқа дайынды. Одан бөлек айтуына шаруаларымызға рахмет. Биыл анау қуаңшылық болған кезде де өздерінің шөп қымбат болса да 1600-ді пресс жинап Арал қаласының көмек ретінде жіберді. 11 мың шаруалардың арқасы, рахметімізді айтамыз. Қанша қиын қымбат болса да елге жанашыр тартып өздерінің жоңышқаларынан 150-ден жинақтап көмек ретінде де жіберді. Балайша мал азығы бізді өзі толықтай жиналып бітті. Әлеуметтік мәселесі бізді қуанарлық өте көп мәселелер көп. Оның үстіне биылғы мысалға 2 мектеп құрылысы басталды. Төрткіл елді мекенінде 300 орындық мектеп құрылысы басталды. Қылжар елді мекенінде қосымша құрылыс басталып жатыр. Одан кейін бізді көптеген электр бағаналарымыз, жүйелеріміз жақсы ауысты биыл. Әр ауылдарда екі үш көшеден ауысты электр бағаналарымыз. Одан бөлек Қызылжар ауылына кіретін жаңағы Төрткілмен екеуін байланыстыратын көшені уже асфальт төсеу жұмыстары жүріп жатыр. Одан бөлек оның ішінде екі көше Мұратбек пен Әмірұлы көшесін асфальт төсеу жұмыстары жүріп жатыр қазір. Бітті қалды уже. Одан тағын аламын, тағы сондай маңызы бар мына Есек Батыр ауылы мен Қарақұм ауылын байланыстыратын жолдар екі орал шақырым жер. Оғанда жөндеу жұмыстары жүріп жатыр. Одан да ең маңыздысы газ құрылысы жүріп жатыр қазір бізде. 5 елді мекенде басталды газ құрылысы жүріп жатыр қазір. Одан кейін спорт комплексіміз салынып жатыр біздің мына тура жанымызда. Бұл салынып бітсе бізге үлкен бір не болады. Мына жастарымыздың осы халқымыздың денсаулығына бір өте салауатты өмір сүруіне өте бір жақсы пайдасы тиеді. Өзіміз ойлап отырмыз, жақсы комплекс, соның ішінде барлық түрлері бар спорттың айналысатын. Ертең біраз мамандар келеді, жаттықтырушылар келіп жатса біздің ауылымызда үлкен бір жаңалық. Төрткіл ауылдық округінің орталығында бұған дейін ауыл жастарының салауатты өмір салтын ұстанып спортпен шұғылдануларына арналған орын болмай келген. Міне ауыл тұрғындарының талай жылдан бері айтып келген мәселелері биыл өз шешімін тапқалы отыр. Яғни бүгінде құрылысы қарқынды жүргізіліп жатқан заманауи үлгідегі дене шынықтыру және сауықтыру кешені биыл жыл соңына қарай пайдалануға беріліп ауыл балаларына есігін айқара ашпақ. Бұдан өзге Төрткіл округінің 5 бірді елді мекеніне биыл алғаш рет табиғи газ тарту жұмыстары басталды. Дәл қазіргі таңда Қызылжар, Спатаев, Еңбекші, Елшібек Батыр және Көкарал елді мекендерін көгілдір отынға қосу бағытындағы құрылыстар қарқынды жүріп жатса, тиісті жұмыстар келер жылға өтпелі болып табылады. Нәтижесінде 2022 жылдан бастап Төрткілдегі ағайын көптен күткен табиғи газ тұтына бастайды. Өз баяғыда Совет үкіметінің кезінде бұл екі бөлімшеден құралған.
Екбердинчен халқы қазір осы көкарал деп айтылады. 360-тан астам үй бар. Ал енді осы ауылға мінекен бір игілікті іс басталып жатыр. Мынау газ жүріп жатыр. Бұл енді баланың баласына кететін бұл бір үлкен тірлік қой, бір игілікті. Сондықтан осы мәселенің бізге қадағалау мәселесі, мынау көріп келіп кету біздің міндетіміз болып тұр. Бұл қалай істелуге міндетті болса, солай істетуіміз керек болып тұр қарағым. Көңілге қазір толады қарақтарымыз, толады. Негізі бұл істелген іске мен қоя беруге де болмайды, бірақ негізі қалай істелу керек, солай істелсе, ол өміршең болады қарағым. Енді біздің өтірішіміз басталған тірлік сол уақытыда аяқталып, осыны елдің игілігіне берсе. Мен 74-ке келсем, менің жеті сабымда көрген жоқ қой бұндай газды. Енді көреміз бе, сол игілікті тірлікті деп жатқан тірлік қой. Енді Құда қаласа аяғына жетіп, бір неғысы бұл бүкіл елдер де. 8 километр берілген, соның қазір 7000 уже бітірдік, 1000 қалды. Қалған жұмыстар, подземный жұмыстар да, енді қалғаны тек воздушный, сварочный жұмыстар қалды. Ендігі айдың 20-ларына уже полный бітіреміз ғой. Құрылыс шырпының бәрін, иә, оның бәрін қойып бітіріп кетеміз. Бізге берілгені өзі 300 үй деп берілген, бірақ план бойынша, былай санақ бойынша келсек, ол 360-тан асып кетіп жатыр. Планда жоқтар. Бірақ олардың бәріне шырпы қойып кетеміз. Төркіл ауылдық округінде биыл тозығы жеткен жолдарды жөндеуден өткізу жұмыстарына да басымдық берілген. Яғни осыған сәйкес бүгінде екі бірдей аудандық маңызы бар жолдар мен жеті ішкі көшелер жөндеуден өтуде. Ал олардың жалпы ұзындығы 14 шақырымды құрайды. Солардың бірі округ орталығын Елшібек Батыр және Қызылжар елді мекендерімен байланыстырып тұрған күре жолдың құрылысы да жыл соңына қарай аяқталып, пайдалануға тапсырылатын болады. Жалпы ұзындығы 6 шақырымды құрайтын аталмыш жолдың жобаға сәйкес ені кеңейтіліп, елді мекен аумақтары арқылы өткен бөліктеріне аяқ жолдар салынған. Ал асфальттау жұмыстары да жуыр арада аяқталуға таяу, дейді сала мамандары. Ауыл ішілік жеті көшені асфальттау жұмыстары биылға көзделіп отыр. Оның біреуі Қонаев көшесі қазіргі уақытта істелінің үстінде. Әмірұлы Қызылжар ауылындағы Әмірұлы мен Мұратбек көшесі асфальттап бітті. Автомобиль жолдар бойынша тапсырыс беруші аудандық тұрғын үй және коммуналдық жолаушылар автомобиль жолдар бөлімі тапсырыс беруші. Биыл қараша айының соңына дейін толық аяқталады деп күтілуде. Қазір қадағалау бойынша әр ауыл билері мен қоғамдық ұйым мүшелері арқылы қадағаланады. Бұлар сол құрылыс барысында өздері бас қасында болып жүріп, әзіргі уақытта халық қуанышты, халық толық осы жөнделмеген жолдар, ойдың-бойдың жолдары болған кезінде аудандық маңызы бар жолдар, солар қазір жөнделгеніне өте қуанышты. Инфрақұрылым жүйелерін дамыту бағытында бірқатар жобалар жүзеге асырылып жатқан округте елді мекендерді сапалы ауызсумен қамту көрсеткіші де жақсарып келеді. Айталық 100-ден астам отбасы мекен ететін Ақсары елді мекенінде биыл су жүйелерін тарту жұмыстары аяқталуға жақын. Осының есебінен бұған дейін құдық суын арнайы су тазартқыш қондырғысы арқылы тазартып тұтынуға мәжбүр болып келген ауыл тұрғындары енді тәулік бойы сапалы ауызсуға қол жеткізбек. Көктемде бастадық, биыл құла қаласа осы қазайына ноябрьдің ақыр жағында өткіземіз деп отырмыз. Қазірге почти 85-90% істелді. Суды 57 метрден таза су шықты. 5 метрдей қоры бар судың. 104 абонент, 3 абонентті біз мынау ауыл әкімінің өтініші бойынша істеп беретін болдық. Қап кеткен бәрі тартылып қойды олардың. Трассамыздың бәрін қазып, көлшілерді орнына отырғызып, қайтадан бәрін кегістеп кеттік. Ояқ бітті пашты 100%. Құла қаласа ноябрьдің 20-25-теріне қосып қаламыз. Төрткіл ауылдық округінде оқушылар санының ұлғаюына байланысты биыл екі бірдей білім мекемесінің құрылысы басталған. Солардың бірі округ орталығы ПМК Мөлтек ауданындағы 300 орындық мектеп болса, Қызылжар жалпы орта мектеп жанынан қосымша оқу ғимаратының да құрылысы қолға алынған. Ал аталмыш нысандар келер жылы пайдалануға тапсырылатын болады. Бала санының көбеюіне байланысты ауылда бала саны өсіп жатыр, соған ұлғаюына байланысты мектеп салынып жатыр. Қызылжарда қосымша мектептің жанынан балдардың ұлғаюы санын
артуына қарайын, мектеп салынды. Сапасы қаз кесте бойынша келатын, өтпелі кезеңге келесі жыл Құдай қаласа, бітіруге атсалысады. Қадағалап көріп, күнде мәліметті аудан орталығына мәліметті беріп тұрамыз. Осындай негізгі жұмыстар жүріп жатыр. Қазіргі таңда Төрткіл ауылына қарасты Ақсар елді мекенінде бұған дейін жаңағы Омега су қондырғысымен су алып ауыз су ішкен. Тұрғындар қазіргі таңда осы көктем айынан бері ауыз су құрылысы жүріп, қазіргі таңда су мұнарасын салу жұмыс жүріп жатыр. Биыл Құдай қаласа 15 қарашаға берілуге жұмыстары бітуге дайын. Спорт кешені ол 30 орындық жұмысшыға тартылады. Құдай қаласа ол бітіп, осы биылғы жылы бітуге медігерлердің несі бар. Өделері. Стадион болады, сосын футбол алаңшасы болады, баскетбол, сосын жаңағы күрес, бокс секциялары ашылады. Абай Омаров, Ақжол Рахманқұлов, Айға қоғамдық телеарнасы.